Кеш жарық, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, елімізде COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны 764 адамға жетті. 60 адам бұл вирусты жеңіп ауруханадан шыққанын айтсақ, өкінішке қарай 7 адам індеттен қайтыс болды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусты пандемия деп жариялағанына 1 айға жуық уақыт болды. Бүкіл әлемдік экономикаға бұл жағдай қалай әсер етіп жатыр? Сонымен экономикалық саясаттың қалай өзгеретіні қазір үлкен сұрақ әлем алдында да, және біздің елімізде соның ішінде. Біз бүгін дәл осы мәселе төңірегінде әңгіме өрбітпекпіз. Студия қонағы экономика ғылымдарының кандидаты профессор Тұрарбек Құдайбергенұлы. Тұрарбек мырза, қош келдіңіз. Жақсы, сау болыңыз. Сұхбатымызды бастамас бұрын әріптестерім әзірлеген бір бейнен материалға назар аударайық. Жақсы. Содан кейін бастаймыз. COVID-19 пандемиясы адамдардың өмірін жалмағаннан бөлек әлемдік экономикаға да зиянын тигізіп жатыр. Індет ең алғаш Қытайдың биржа қорына әсер етті. 21 қаңтардан бастап елдегі сауда-саттық көлемі азайды. Індет жұқтырғандардың саны күрт өсуіне байланысты 27 қаңтарда британдық және өзге де еуропалық биржалар құлдырады. Әлемдік қор нарығы айтарлықтай зиян шекті. Бұл әлем өткерген 2008 жылғы дағдарыстан да асып түсті дейді мамандар. Бірқатар мемлекеттер іскерлік белсенділіктері төмендеген хабар барлады. Әсіресе киім өндірісінен алда тұрған Италия еліне қатты соққы болды. Әлемде мұнайға сұраныс кемігендіктен мұнай экспорттаушы елдер ұйымы өндіріс көлемін азайту керектігін айтты. Мұны Ресей қолдамады. Арты Ресей мен Сауд Арабиясы арасында басталған баға соғысына әкелді. Сауд Арабиясы 8 наурызда Еуропа, Азия, ақш елдеріне мұнайды арзандатып, жеңілдік жасайтынын мәлімдеді. Салдарынан қара алтынның бір баррелі 45-тен 12 долларға бірақ түсті. Экономистердің айтуынша, бұл жағдай әсіресе шикізат көзімен отырған Қазақстан, Ресей елдеріне әсер етті. Ресей рублінің құны долларға шаққанда 67-ден 81-ге жетті. Мұнай алпауыттарының айқасында сорлап қалатын теңге бағамы 1 долларға шаққанда 381-ден 450-ге бірақ көтерілді. Бюджетінің 44% газ мұнай өндірісіне тікелей байланысты қазақ елі үшін қара алтын бағасының құлдырауы мемлекет экономикасына айтарлықтай өзгеріс әкелмейді, дейді қаржы вице-министрі. В прошлые годы тоже цена ниже падала 30 долларов, и бюджет Республики Казахстан очень легко и оперативно справился с этой задачей в связи с тем, что был своевременно принят антикризисный план. Здесь хотелось бы отметить, что все соответствующие расчеты уже готовы. Мы сейчас в ожидании итогов первого квартала, которые будут уже доступны по итогам марта месяца. И соответствуя этим итогам, опять же повторюсь, даже 30 долларов за баррель – это не сильная угроза для бюджета Республики Казахстан. Соответствующие меры будут приняты. Мұнай мен газдан бөлек ел бюджеті шағын, орта және ірі өндіріс орындарынан түскен салықтан толығып отырды. Өкінішке қарай карантинге байланысты көптеген кәсіп орындар жабылып, кей қызметкерлердің жалақылары қысқарды. Сәйкесінше қорға түсетін салық та азайды. Қаржы министрлігінің есебіне сенсек, 1.90-да еліміз 250 миллиардқа шығындалады. Жыл соңына дейін осылай жалғаса берсе, шығынымыз 1 триллионға жетуі ықтимал. Ел басындағы қиын кезеңде атқамінерлердің ұлттық қорға иек артудан басқа амалы жоқ. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Қандай да бір студия қонағына көкейкесті сауалдарыңыз болса, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін қызмет етеді. Хабарласыңыздар, хат жазыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтеміз. Тұрарбек мырза, жаңа өзіңіз мына сюжеттен байқап көрдіңіз. Қаржы министрлігінің бірінші вице-министрі Берік Шолпанқұлов мырза, біз бұдан да жаман күнде де тойға барғанбыз деген сынды жалпақ тілмен айтқанда 10 наурыз күні мәлімдеді. Шынымен Қазақстан бұл дағдарыста мұнайдың бағасы 30 долларға дейін төмендеп кетсе де дайын ба? Менің ойымша министрдің орынбасары дедіңіз ғой, ол енді оның жұмысы сондай, халықты сендіріп жағдай ауыр емес жеңеміз дегендей. А шын мәнінде келсек, өз көзімізбен көріп жүрміз ғой.
мысалы бурундар жасалынган мына цифровизация дедик кой. Ону да жаргып министрлер айтты, жасадык деди. А кадр мынаки кашыктыктан окуу маселеси келген кезде чыга келди көп шешилмеген сурактар. Сол сыякты мен не оптимист сыякта көз карас менен карай алмайм бул азаматка. Чындыгына келсек, кадр өзү мына дагдарыс, кадрги дагдарыс. Үч дагдарыстын бириккен неси болуп отур жагдайы. Биологиялык дагдарыс, ол мына коронавирус ауру, индет. Әлеуметтік дағдарыс. Осы індеттің кесірінен көп адамдар жұмыссыз қалды. Өйткені мінекей карантин бір айдан асып барады, әлі жұмыста жоқ, көп адамдар жұмыста жоқ. Жұмыста жоқ болғаннан кейін қаражат, еңбекақы жоқ. Ол кеп мінекей үшінші қаржылық дағдарысқа кеп соқты. Міне осындай үш дағдарыстың біріккенін мына шетелдің ғалымдары айтып жатыр. Идеальный шторм деп атайды. Бұдан шығу оңай емес. Бұған жылдар кетіп мүмкін. Бір жыл емес, бір екі жыл кетуі мүмкін. Ал ол кезде біздің мысалы Қазақстанда көп нәрсе әлде де болса шетіне дейін толық шешілген жоқ қой. Мысалы өндіріс жоқ бізде. Мен ылғи айтамын. Жақсы, оған қазір ораламыз. Дәл қазір мынау әлемдік экономикаға бұл қалай әсер етіп жатыр? Әлемдік экономикаға дағдарыс. Оларда да мысалы өзі алдыңғы қатарда бай мемлекеттер өндіріспен айналысатын көп зауыт фабрикалар тоқтап, жұмыссыздық, содан кейін шыққан тауарлардың саны азайып қалды. Ол неге әкеп соғады? Ол әкеп соғады, табыс жоқ, оларда да табыс жоқ. А біз мысалы басқа мемлекеттер, дамып келе жатқан мемлекеттеріміз, біздер соларға қарап, солардан сатып аламыз. Тәуелдіміз. Тәуелдіміз, иә. Мына өнеркәсіптік құрал сайманға тәуелдіміз, ол жоқ, бізде шығармаймыз. Киім кешекке дейін біз сатып алып отырмыз, тәуелдіміз. Әуелі мына азық түліктің өзін мына көрші Қытайдан да алып келіп отырмыз. Ол жағынан да тәуелдіміз, өкінішке орай, өкінішке орай. Сондықтан бізде өндірісті жолға қоймай, дұрыс жолға қоймай, біз өз бетімізбен шыға алуымыз қиын болады. Маман ретінде, экономист ретінде айтыңызшы, дәл қазіргі біздің елдегі экономикалық ахуалды егер бағалайтын болсақ, жағдай өте қиын, орташа қалай бағалаймыз? Мен минус 3 қояр едім. 3. 2 деуге болмайды. 3. Ал ең жақсы дегеніміз 5 деген баға ғой, бәріміз білетін. Орташа жағдайымыз біздің өкінішке орай. Оны енді мына қарап отырмыз, мына биологиялық дегеніміз, мына коронавируспен күресудің өзіне өлі көп нәрсеміз жетпей жатқанын байқап отырмыз. Мына бетпердеміздің өзін шығара алмай енді ғана мінекей шығарып жатырмыз, қамтамасыз етіп жатырмыз енді ғана. Ал енді оның дәрі дәрмек, басқа да аппараттар ол жоқ. Әлеуметтік жағына келетін болсақ, ол да мінекей 42 500 көмек ақша береді деді ғой. Телевизордан қарап отырмыз, интернеттен көріп отырмыз. Әлі күнге дейін ала алмай у шу болып жүрген елдерді көреміз, топырлап жүрген. Мына Акимат жақта, Цон жақта. Қаржылық сол. Сол қаржы жоқ болғаннан кейін ел не істейді? Қазір сол амалсыз карантин болғаннан кейін үйде отыр. Үйде отыр, шыға алмай. Не табыс таба алмай. Сондықтан жағдай, мен айтамын, оптимизм аз, орташа деуге болады енді, жарайды. Бүгін теңге доллар бағамына шаққанда 3 теңгеге нығайды деп бөркіміз аспанға атып жатырмыз ғой. Яғни жаңа 1 доллар 435.87 тиын болды. Жалпы қазір біздің теңгенің ахуалы қалай? Оның да жағдайы мәз емес. Өйткені біздің теңге сол мұнай мен мұнайдың сатылуына байланып қойылған. Министрдің орынбасары да айтып отыр ғой. Мұнай арзандаса байқайсыз ғой, доллар күшейеді дағы теңге әлсірейді. Бізде теңге күшейеді, егер жаңағы баға көбейсе мұнайға. Мұнайдың бағасы өзі айтты ғой, 40 доллар болса, даже өлі 30 доллар болса да біз төтіп бере аламыз деп. Ал міне бүгін ОПЕК-те кездесу болып жатыр, оларда шешім қалай қабылданады, оны Құдай біледі, біз білмейміз.
Но дегенмен нелер бар, әңгімелер бар. Келісімге келе ала ма, қалай ойлайсыз? Келісімге келе ала ма, қалай ойлайсыз? Мен ойымша араб пен араб мемлекетімен Ресей келісе қоймайды. Өйткені кейбір мәліметтер бар. О, бұрының алдында да Ресей келісіп алып төмендетпеген екен. Несін сататын мұнайының мөлшерін, көлемін. Соны араб мемлекеттеріндегі азаматтар біліп енді Ресейге қатты тойтарыс берейін деп атыр деп естейміз енді. Оны кешке білерміз енді. Дәл қазір мұнай бағасын түсіру кімге пайда келеді? Кім зиян шегейін деп тұр бұдан? Енді біздер сатып отырған, Ресей сатып отырған біздер егер төмендеп кетсе, біз ұтыламыз. Біз ұтыламыз. Ана Американың президенті Трамп айтты ғой, бізді халық ұтады деп. Американың халқы. Неліктен дейсіз ғой? Ол Трамп ашық айтып отыр. Мына бензин халқымның дейді. Машинасы көп қой ол мемлекет. Бензин арзандайды деп отыр. Арзандайды деп отыр. Мына жай адамның сөзін айтып отыр. И ол да дұрыс, бізге де мысалы төмендеп келатыр ғой не мұнайдың бағасы. Бензинде бізде де кішкене қатып төмендеді. 5-6 теңге де болса да. А мына Ресейдің жағдайы мәз емес. Оларда мына қанша жыл болды? Мұнайдың бағасы түссе де бензин түспейді бағасы. Түспей отыр. Оны енді оны Путин өзі жауап берер. Енді мынау Қазақстан экономикасы 100% сыртқы факторларға тәуелді дейді. Келісесіз бе? Келісемін. Дәл қазір бізде үкіметте бағаны қадағалап, тұрақты ұстап тұруға мейлінше тырысып жатыр. Бұл дәл осындай төтенше жағдай уақытында мүмкін бе? Мүмкін. Мүмкін. Ол енді оны жасап та жатыр қазір. Кейбір облыстар байқап отырмыз ғой, шекті бағаны қойып жатыр. Мына көкөніске, азық-түліктің бағасын. Мен енді оны тағы қосар едім, ұсыныс жасар едім дейін да. Өкінішке орай базарларда болып жүрміз ғой. Тексеріп, басшылар кеп тексерген кезде бағаны түсіреді. Басшылар кетіп қалғаннан кейін бәрі орнында қайта келеді. Сондықтан ондай болмас үшін мен ойлаймын, мысалы мына Нұр Отан партиясы бар, тағы да тағы партиялар бар, ауыл партиясы бар. Солардың белсенділері, сонан кейін жас отан деген сол жас қанаттары бар. Сол азаматтар көбіне бар ғой, аралап базар болсын, барлық сауда саттық орындарын аралап тексеріп жүрген жөн. Антимонополия өкілдері де бар. Және дағы мінекей осының бастайтын антимонополиямен қарсы күресетін органның азаматтары, жұмыскерлері бірінші бастау керек. Сөйтіп жүріп біз бар ғой, күнде табанды, күнде тексерсек баға тоқтайды. Ал егер мінекей бір күн келіп тексеріп, ертеңгісін келіп тексеріп, соң кейін кетіп қалсаңыз, ол бәрі орнында келіп тұра қалады. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосайық. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Сауалыңызды қоя беріңіз көрермен. Теледидарыңыздың дауысын басып қойыңыз өтініш. Ассалаумағалейкум. Тыңдап тұрмыз. Сіз экономистсіз ба? Иә. Сізге қойатын бір сауалым бар еді. Мысалы біз 150 мемлекеттің ішіне кірген мемлекеттердің біріміз, лидеріміз мына не бойынша, нефт шығару бойынша біз ең лидерлардың біріміз. Мысалы біз шетелге басқа бағамен, ал өзімізге Қазақстанға төмен неге сата алмаймыз? Біз неге басқа мемлекеттерге условие, требование қоя алмаймыз? Одан кейін екінші сұрағымыз мына долларға байланысты. Біз неге доллардан бас тарта алмаймыз? Біз доллардан бас тарта алуымыз ол ықтимал нәрсе ғой. Және доллардан бас тартсақ біздің Қазақстанның экономикасы әлдеқайда көтерілетін еді. Бізге ешқандай пайдасын алып келіп жатқан жоқ. Және біз долларды тұрақты бір бағаға түсіру үшін әлде оны бағасын төмендетсін біз біраз қаражат жұмсап жатырмыз біздің өзіміздің мемлекеттің несінен, қазынаның ақшасынан. Оның бәрін долларды қуату үшін немесе бір бағада ұстап тұру үшін жұмсағанша оны неге біздің
Kazakistan'ın azamatlarına, mına invalidlerge, başkalarga ne bölüp bermeydi. А долларга не баштап кой Казакстан. Жакшы, рахмат көрүрмен сабалыгыңызга. Хабарлашканыңыз үчүн алгысыбыз билдиребиз. Жооп берем. Сабал түшүнүктүү чыгар, я. Түшүнүктүү, я, жакшы. Биринчиден биз я мунай сататын алдын катар мемлекет эмеспиз. Сонун ичиндебиз. 10-10дуктун. Суу ат жагындан. Биз мунайды чет элге сатканда ал жерде эмне болот? Конкуренция. Бәсеке. Бәсекелестик. Sonuçtan bağını biz var o özümüz balimbe dolara satamız diye koyalmayız. So basitlikliz kezinde bir zada tuğundaydın bağımın gene satalımız. Oyumuzga gelgen bağımı satalmayız. İkinci azamat aytıp kaldı bizim şike özümüzün şike niye durusturak şike öndürüz ki mesela 4 zavod var munayda öndüydün. Solarga niye arzdan satmayız diye. O sırada koldaydın. Onu şimdi onlara kanca bağımın satıp akan biz bilmeyemiz yokmuş orayı. Ona ayta koymaydı. Sonra şimdi bir melumetlerde körgönümde biz deydi şiki ne zavodlarla arzdan satamız. Sonra şimdi biz deydi benzinin bağışını tüsürmeyemiz, tüsür almayemiz deyip energetikal minister bıltırlar aytıp alın. Kadir misal karab oturmuşsanız olsun beni o saydığın içinde öyle 5-6 tengege tümün dedi. Ne için onda bilmeyiz, kimge senemiz, ministerge senemiz mi? Elde buna bolgan cagdayga senemiz mi? Degen min, bağa tüskün munaydın, soğan ana Janarmaydın da mağası tüsübü otur, baylansı tekin. Yende dollarda paydalanmaya koysak bolmay mı? Nige bastırpayımız dedi ya. Yeah, nige bastırpayımız. Oğla canım, mınanda mısal men geldireyim. Bizde kadırımızı, bazarga da barastar, bayarla sırttan gelip akan tavarlar. Bizim üstümüzde, solumuzdan bastap, Kazakistan'da çıkan kiyim geçeği yok. Bərin biz sırttan alıp gelip atırıp. Bizim özümüzden ana azamatlar Turciya'ya, Kıtay'a barıp, sonra Evropa'ya barıp satıp alıp gelip atırıp. Onlar sol el memleketke barganda tengesimen satıp alamaydı. Onlar mına yerden oyakta bərin bükül dünya yüzünde dolar gana küşü var, salmağı var. Sonuçtan bizi dolarda mı yerde Avustralya balatta tenge arzdan dep ketkeni sol. Dolar köp kerek koy. Surans var dolarga. Значит, dollardan kursu deydi, köterilet. Men algı studentlerim aytamın. Misal qarañdar deyim. 1 dolar ol 1 azamat Amerikanın. Boksqa çıkkanda ringke misalı bizim 400 yer bala çıkadı. Qalay közlerini elestete alasındar mı? Bäri külödi, elestete almaymız. Mineki ökünüşke oray bizim жанагы каражатыбыз осалдыгы мына осындай да көрүнөдү. Сондуктан биз азырча баш тарта албайбыз деп ойлоймун. Бизди өзүбүздүн теңгемизди катайтууга, күчөйтүүгө болар эле. Онун жолу бар. Ол өндүрүштү дамытуубуз керек бизди Казакстанда. Энди баардык керек заттарды өзүбүз чыгарыбыз керек. Турарбек мырза, ушул жерде савал туундайды. Маселен, батыр деген ситуациядан чыгат десек, дал азыркы төтүнчө жагдай убактында Kazakistan osunu paydalanıp jañağı öndürüşü elge aynaluu mümkün be? Mümkün, mümkün. Tek kana bar koy bizim azamattardan misal mına özümüzün kalada kayda barsanız da köşede keletas tol ne birinden soñ birine asqan restorandar, qonaq üylör, tağı başka kızmet jasaydın gene neler ğimarattar. Sonu salgan azamattar, sker azamattar koy. Sol sker azamattar neliktin sol zavod fabrika kurmaydı. Mısala aul çarvashlıgı önümünü öngdüytün zavod fabrika. Süt bolsun, et bolsun son öngdüytün. Bar ya bir azına ulak. Bırak olardın nesi kural saymandarı estep atan. Mına Kıtaydıkı sapas yok. Odan çıkan nede zattın da sapas yok. Sonundan aytar edim sol sker azamattar betin buruğanı jön. Öndürüs, öndürüge. Kızmet kene jasamay, öndürüs. Endi onun ışını gerek. Жаңағы қызмет көрсету оңай, жеңіл, ақшасы тез келеді. Мысалы, ана гостиница болсын, ресторан болсын, қонақ үй тез соғын аласың ақшасын. А өндірісте тауарды өндіруің керек, оны жүгіруің керек артынан. Содан кейін оны сатуың керек. Оның хикметі көп, ауырлықтары. Содан кейін мен ойлаймын, қашады ғой деймін біздің мына іскер азаматтар. Сонымен қиын жағдайды пайдалана отырып медициналық мына қазір маскама бана тігіп жатыр ғой осындайдан бастап
Енді көздері жетті. Осы дағдарыстың бір жақсы несі моменті, жақсы демек қояйын бір жағы. Көп нәрсеге көзімізді ашып атыр. Бізде істелінбеген. Или жаңа қағаз жүзінде ауызша айтылып кеткен істердің ашылып атыр арттары. Дәл қазір не өндіре бастауымыз керек біз? Не өндіруіміз керек? Біріншіден ойлары мен мына азық-түлікті өңдеу мәселесі, завод фабрикалар. Содан кейін жеңіл өнеркәсіп, киім-кешек тігетін, тігін фабрикалар, тоқыма фабрикалар. Өйткені бұлар әзірше арзан. Бұның несі құрал саймандары алуға болады, әкеп қоюға болады. Ал енді ауыл өнеркәсіп ол енді күрделі оның. Оны біртіндеп оған да көшу керек. Сонда ғана біз бар ғой, жаңағы өндірісімізді дұрыс жолға қойсақ, тауарымызды шетелге сата бастасақ, бізге өлі көршілеріміз келіп, біздің ана жаңағы тауарды теңгеміз қалар еді. Теңгенің мінекей сонда көтеріледі. Несі, маңыздылығы, салмағы өндіріс болса. Аграрлық салаға сөзсек қалай болады? Мәселен, халқы тек қана ет өндірумен айналысады. Енді оны сөзіңіз дұрыс өте. Ауыл шаруашылығы мына паровоз дейді ғой. Осындай жаңағы мен айтқан істердің өңдеу, завод фабрика салудың паровоз ретінде бастауға өте жол ашық. Мысалы, мақта болса, мақтаны не істеу керек? Одан тоқма тігетін, оңтүстік облыстарда содан бастаса, соны жаңағы мал сойылады, ет сатқанда. Жүн бар, тері бар, көрдіңіз ба? Бізде қазір өкініш қорай, қазір емес ол, осы қанша жыл болды, 20 жыл болды. Жүніміз де, теріміз де малды нетігін, арзан бағамен Қытайға кетіп атыр. Қытай бізге сол аяқ киім сатып, өзімізге қымбат бағамен сатып. Осы тері, жүн жаңағы өңдеусінде, бұлардың бәрі не себепті ақсап тұр деп ойлайсыз? Сол жаңағы өңдеуге құрал сайман аспап жоқ. Теріні өңдейтін, жүнді өңдейтін. Бары ескі құсқа оның бәрі қирап қалды. Ал енді жаңағы іскер азаматтардың бет бұрылмауынан да бар. Және дағы мына жергілікті әкімдер, сонан кейін министрліктер, сондай фабрика, завод ашам деген азаматтарға, іскер азаматтарға бірінші очередь дейді ғой қалай. Бірінші кезекте қаржы бөліп берсе. Приоритет дейді ғой. Осы істі алға жүргізу үшін сол азаматтарға керекті қаражатын беріп отырса. Төмен пайызбен. Сонда бұл ақырын-ақырын қозғалады. Бірақ өкініш қорай, нағыз істегіш жұмыс жасаңыз келеді азаматтардың қолына қаражат тимей жатыр. Тимей жатыр өкініш қорай, кім жақын, кім жаңағы жолда шора тосқан соларға кетіп атыр. Жақсы, Тұрарбек мырза, мәселен, бұл пандемия деп жатырмыз жаңағы мынау індетті. Біз уақытша бұл өтпелі кезең дейді ғой. Ал енді бұны енді ар жағын Құдай білсін, бұл қашан басылатыны. Мамандар екі ұдай пікір айтады, әркім әртүрлі. Ал енді бұл экономикалық дағдарысты, мына дағдарысты біз уақытша деп айта аламыз ба? Айта аламыз. Барлық дағдарыстар уақытша. Өйткені дағдарыстан кейін көтерілу. Мына экономиканың заңдылықтарында теория жүзінде де әлбетте көтерілу болады. Енді мен мында дағдарыстың өзі үш түрі бар. Үш түрі бар. Бір дағдарыс, мынандай келтіреміз біз теория жүзінде. Екі дағдарыс қосарланған, жаңа мен айтқан үш дағдарыс қосарланған. Бұлар мінекей тез ұзақ мерзім емес. 1-2 жылда көтеріліп кетеді. Ал енді мынау ең ауыр дағдарыс, L әрпімен белгіленеді. Бұдан Құдай сақтасын. Біз осы үштіктің қайсысындамыз қазір? Ортасындағы, 2-3 дағдарыстың қосылғаны. И бұл көп болмайды. Менің ойымша 1-2 жылда біз шығып кете аламыз. Ары кетсе 3 жылда. Жақсы, біздің уақытымыздың шектелуі екен ескерте кетейін. Соңғы сұрақ болсын, қысқа нұсқа жинақы жауап берерсіз деген ойдамыз. Мәселен, бұған дейін дәл осы төтенше жағдайды пайдаланып, аспанда алған азық-түлік бағалары, барлық заттардың бағалары қайтадан түсуі мүмкін бе? Мүмкін. Егер біздің мына шаруа қожалықтары қолдарында қаражат тиіп, нағыз сол жерде жұмыс жасап жүрген азаматтарға, олар мысалы несін өнімнің түсімін көбейткен жағдайда, көбейткен жағдайда баға түседі. Өйткені базарда жаңғыз адам сатып отырған жоқ қой, пиязды. Егер көп адам айналысып, көп не әкесе базарға өріс,
жаңағы мен айтқандай не конкуренция дедік қой. Бәсекелестіктің арқасында баға түседі. Міне, оның жолы ешқандай қиындық жоқ. Тек қана өндіретін азаматтарға жағдай жасап, жол ашып, жұмысын жасағанда көмектессе, олар осындай түсіруге келеді. Жақсы, рахмет. Бүгін студиямызға шақырғанымызды қабыл алып, уақытыңызды бөліп келіп, сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Лайым арғашанда жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Жақсы. Қадірлі көрермен, мен сіздермен қоштасамын. Ертеңгі эфирге дейін аман сау болыңыздар.